ардақта ағайын, өздеріңізге уәдеткенде араға тура бір апта салып, айтылған уақытта, айтылған арнада өздеріңізбен қайта қауышып отырмыз. Әңгіме болсы бағдарламасын көрерменге жол тартқан аза уақыт болса да, кәдімгідей сіздерді сағынып қалыппын. Сол сағынышымды алдағы 25 минут көлемге басамын деген ойдамыз. Оның үстіне бір аптада әңгімеде жиналып қалыпты. Әңгіме болсын, біз бастаймыз. Біз Алматы, Алматы арнасы, әңгімен болсын бағдарламасы. Танымал әнші, актриса Айгүл Иманбаева тұрмысқа шығады деген қауесет рас па? Тойдың ауылы алыс, алыс емес, қай той екен оны сол кезде айтайын, иә? Қазақ эстрадасындағы бойдақтар қатары сирей бастаған сыңайлы. Мүмкін бір-екі айдан кейін үйленіп кетуім мүмкін. Күміс Көмей Жанар Айжанова енер өлін енді өмірде сомдамақ. Әр қыз баланың басынан өтетін кезде деп ойлайым, сол себептен Алла бұйыртқан күні. Мақтаншақ жұлдыздар кімдер? Енді өзімді мақтағандай болам. Ол қазір мен есіп қояды ғой, прозаңғайсыз шығар оны. Осының барлығы бүгін әңгіме болсын бағдарламасында. Осы аптада папарацци құрығына мираспен құралай түсті. Әдетте судан тыныш, шөптен аласа жүретін бұл жоп, көрімен тұрмақ бізді қатты таңғалдырат деп ойламаппын. Шыны керек, өзара еркеліктер бар екен білетін, бірақ осын шама деп ешкім күтпеген еді. Әңгіме болсын, айтып берейін. Өмірде адам таңдайды бәрін, көңілге адал арнайды арын. Бәрі-бір сендей, бәрі-бір сендей, бәрі-бір сендей. Әдетте енді Құралай мирас, мирас Құралай деп айтамыз. Бүгін Құралай ханым қайда, жалғыз тұрсыз ғой? Құралай ханым ба? Мәне? Шақырып жатсыз ба? Қараңыз, қараңыз. Мұнаға қараң. Чүт-чүт, мұш, миру ерт, миру ерт. Қараң. Сіз олай шақырасыз ба? Керемет. Ол ешкінге үлгі ретінде көрсет тұрған жоқым. Өзіміздің кішкентай бір осындай бір құпияларымыз. Егіз қозыдай бірге жүретін тәтті жұпты бір-бірінен бөлек көреміз деп кім ойлаған? Мирас Марза бұл олқылықты түзетпек ниетте бірден сүйіктісін өздерінше шақырып алды. Оның сықыратыны бар. Ол сықырса мен қараймыз. Алла, сіз қалай шақырасыз? Мен де солай шақырам. Естімеді ғой. Қарады. Осылайша бір-бірін көпшілік арасында тау болатын жұлдызы жоп жуырда қос бірде бейне клиптің тұсауын кеспек екен. Құралай екеуміз екі әнге бейне баян түсірейін деп жатырмыз. Біреуі мына Гауһар той, Алтын той, Күміс тойға тойларына осы аға апаларымыздың құрметіне осы бір бейне баян түсірейін деп жатырмыз. Ескірмеген махаббат деген әнге. Отбасымен өнерінен бөлек елі зайыптылар бірнеше бизнестерін дөңгелетіп отыр. Мирас Құралай өнер студиясын ашты. Мирас Құралай сән үйі бар бізде. Мұнша халал бар. Жақында Мирас ресторанын аштым. Вау! Енді бұл жұптың ел арасында шалқып жүргенін көрсеңіз түсінетін боласыз. Тойдан бөлек табыс көздері жетерлік екен. Көз тиет дегенге мен сенемін. Ол деген бізде исламда да бар ғой. Түлкөз деген исламда да бар, сол сияқты мен түлкөзге сенемін. Түү-түү, түкіріп қояйық. Сіздерде таң қалып жатсаңыз, түлкөзіңіз тасқа. Асылардың өтермес, асылармыз жетермес, қол ұстасып екеуміз. Ерекше дауыс иесі, әнші, актриса Жанар Айжанова болса, бар жиған тергеннің өзінің ай жұлдыз есімді сұлу бойжеткен қызына салуда екен. Және бұл дұрыс инвестиция деген келет. Себебі қыз ертелігеш бойжетіп ұзатылады демекші. Болашақ жармен бірге анасына көмектесер анық. Қыздың орны, бауырмашылығы туралы қыз өсіріп отырған ағайын жақсы білет. Жанарын жаны жақтай, жайдың дағай.
жестандай әнші, халықтың қалаулысы Жанарай Жанова жуырда ресми түрде ене атанып жатса таң қалмаңыз. Себебі айдай сұлу ай жұлдызы бой жетіп сүйіктісін жолықтырыпты. Өкінішке орай бұл жерде менің жігітім жоқ. Бұл жерде жоқ, бірақ өмірде бар яғни. Өмірде сүйікті адамым бар. Яғни Жанарай Жанованың жуырда ене атануына аз емес, е? Алға қарай жүгірмей ақ қойын, бірақ дегенмен енді әр қыз баланың басынан өтетін кезі деп ойлаймын, сол себептен Алла бұйыртқан күні барлығы да болар. Сөзіне сенсек, шоу-бизнес әлеміне түк қатысы жоқ, бірақ өнерімді түсінеді деп отыр бойжеткен. Әрине, анам біледі, мен бұндай нәрселерді жасыратын адамдардың бірі емеспін, себебі мен анаммен өзімнің құрбым секілді сөйлесемін ашық, кез келген тематика болсын бәрібір сөйлесемін. Себебі ол ана, анасы ешқашан баласын жаман нәрсені айтпайды. Бұл жөнінде Жанар ханымның өзі сұхбатқа келіспеді, тілшілерге ренжіп жүр екен. Айтқанымды мың құбылтып эфирге шығарады деп. Дегенмен сахналаса ақ көңіл Айгүл Иманбаева құпия сақтасын ба? Әдеттегідей камера алдында барлығын жайып салды. Құдалықтан қалып кетпеймін. Сен қалмайсың. Құдалық той самаса бой. Көрінсе, мен ұлымнан бұрын жәкемнің қызын тұрмысқа береміз. Иә, бәсе жаңа қыз айтпай жатыр. Иә. Қанша дәлеліміз болғанмен Айжұлдыз Адайбекова тойдың қашан боларын айтпады. Тіпті жігітінің кім екенін құпия санауды жөн көреді екен. Ал құпия болмаса, жігітіңіздің есімі кім, немен айналысады? Ол жағын ештеңе айтпай ақ қояйын, уақыт көрсетеді барлығы. Ер азаматыңыз сіздің осы шоу-бизнес саласынан ба? Шоу-бизнес саласына қатысы жоқ ол кісінің, бірақ ең басы мені түсінеді. Онысы жөн екен, көрмеген күйеу жігітке ризамыз. Сонымен құрметті көремен, жуырда көпшіліктің еркесі Жәкең ене атанып жатса, сүйіншісін бізге берерсіз. Мен мысалы бойдақпын, басым бос, жігітім жоқ. Маған қандай кеңес бересіз жігіттерге ұнау үшін? Ешқашан жігітті іздемеңіз, ол өзі келеді. Болды, бүгіннен бастап іздемеймін онда. Кеттім мен, рахмет деп. Айтпақшы, барлығымыз жақсы білеміз. Еңселі елордамыз Астана, ол болашақтың шаһары. Енді бірі ұл-қыздарының болашағын ойлап көшіп жатса, енді бірі қызмет бабымен осы қаланы ауыстырып жатады. Олардың қатарында әйгілі композитор, әнші Лұқпан Жолдасов ағамыз да бар. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері кенеттен неге Астанаға қоныс аударды? Себебін жарнамадан кейін айтатын боламыз. Алыспаңыздар. Назарларыңызда әңгіме болсын бағдарламасы және біз оралдық. Бірер минуттар бұрын ғана әйгілі композитор, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Лұқпан Жолдасов ағамыз жуырда Астанаға қоныс аударды деп айтқан едік. Және енді болашақта шығармашылығында жаңаша дем алып, жаңаша тыныс болып жатса, таң қалмаңыз. Халықтың сүйікті әншісі, орындау мәнері де өзі де ерекше Лұқпан ағамыздың шығармашылығына үлкен өзгеріс болуда. Жеке Астанаға ауыстым. Менде негізі өнер ортасы Алматы ғой. Астанада бір көрейік деп, жаңа қала, жаңа таныстық, жаңа былай қарап отқанда жаңа өмір сияқты бәрі. Қайттан бәрін бастан бастау керек, қайттан студент жасау керек, қайттан жаңағы үйіңді орнына қоюың керек. Енді шынын айтқан бәрін қайттан бастау керек. Сондықтан бір жаңа өмірге қайттан тап болғандай, бәрі жаңаша, бәрі басқаша, ояқтың адамдары да басқаша. Қонысыңыз құтты болсын аға. Енді Астананың самал желімен ызғарлы суығына тоңып қалмаңыз. Айтпақшы, адамдары қалай екен? Жаңа қала ғой, енді үйреніп отырмын. Негізінде ояқта да біраз кәдімгі өзіміздің коллегаларымыз бар көп деген. Барған бойда бәрімді біз шақырып мені қонақ қылып, біраз ойбай ортамызға келіп атсын деп жаңа ортаға тап болып, сондай бір үлкен бір жұмыстар басталып жатыр. Бұндай түбегейлі өзгеріс тектен тек емес ау. Шығармашылығыңызда бір жақсылықтың болар анық. Білімше, әдетте Астанаға бір атағаларда жұлдыздар, немесе баспан алған кезде мемлекет тарапынан көшіп жатады. Мүмкін баспан алған шығарсыз? Жоқ, үкімет тарапынан, яғни мен бірінші маған жаңағы өнер үздігін берді.
Онда ендігі кезек баспанада болсын. Дегенмен қазақ эстрадасында сөзі де, өзі де өтімді заманауи композиторлардың бірісіз ғой. Мен осымен шамамен 8-9 жыл бұрын өзіңізден сұхбат алғанда шаш үлгіңізді қашан өзгертесіз деп сұрап едім. Сонымен арада 8-9 жылдың қалай өткен байқамай қалтын, сол сауалым тағы да қайталып қойсам деймін. Шаш стиліңіз қашан өзгереді? Бұл енді қартайғанша жүретін шығар деймін, бірақ өзімде қартаймағанмен енді келіп қалдық қой, енді 52-дем қазір, құдай қаласа енді білмеймін қанша жүретінімді, жайлап-жайлап өсіп түсетін шығар. Түсіпте жатыр ғой, баяғыда мына жерің бәрі жабылып тұратын еді, мына жерің бәрі ашылды, жайлап-жайлап өзі де түсетін шығар. Қонысы өзгергенмен шаш үлгісі өзгермейтін Лұқпан Жолдасов ағамыз енді жуырда Астана атты топ құрып жатса себебін түсінерсіз. Жаңа маусының басталғаннан тура 2 апта өтті. Көпшіліктің басым бөлігі білек сыбана жұмыстарына кірісіп кетсе, енді бірі жазғы демалыстың жетегінде әлі жүргені анық. Мен сияқты мәселен. Енді қалталылар шетелден шықпайтын жақсы білеміз. Ал осы той бизнес болсын, үлкен сахна болсын, сол жақта жолы болмай жүргендер қалай демалады екен? Қызық, ойланып көру керек сияқты. Жарайды, ойын басқа жаққа бөлініп кетті ғой деймін, ал әзірге қазір мен қолда бар бейнематериалым сіздерге ұсынсам деймін, өте қызық болады, алыспаңыздар. Жазғы демалысты қайда өткердіңіздер? Қазда сөз үшіні керек, біздер демалатын уақыт болмады, балалармен бәріміз үйде болдық. Ешқайда бармадыңыздар? Ешқайда бармадық. Охо, осындай да болады екен ғой. Басқасы басқа, бірақ той бизнесте жүргендерді қыдырмайды деп еш ойламаппыз. Мүмкін, ең құрғанда елімізді аралаған шығарсыздар. Қазақстан бойынша? Қазақстан бойынша өтірік айтпай қойын үйде болып. Рахмет. Қызық деп осын айтыңыз. Әйтеуір камера алдында өтірік күліп сытылып кетті. Енді әріптестерін сұрастырып көрейік. Шелекке бардым. Шелекте үлкен ненің бірінші рет өзеннің үлкен ағысын көрдім. Басым айналып кәдімгі сол түрген жұмыс болғандықтан алматтамыз. Ал шетелдерден? Шетелдерден негізі алдыңғы жылы болдық қой енді Египетте. Бұл жолы Турцияға барам ба дегенім, жұмыс жағдайымен қазір үлгере алмай жатырмын, сондықтан бұл жылы қоя тұрамын, мүмкін декабрьге таман. Продюсерің жібермей қойды ма әлде? Жоқ, продюсерімді жібереді. Бізде отпуск болған негізі. Әншілерді бір жағынан түсінуге болады. Жазда әсіресе қаптап кететін тойды қимай жүрген болар. Оның үстіне бағаларын білесіз ғой, сұраныста болғаннан кейін аспандатып жібереді. Ал тележүргізушілер қалай демалғанды қалайды екен, бірге естіп білейік. Еліміздің территориясында жақсы-жақсы демалыс орындары бар. Биыл жазда, яғни сіз Қазақстанда өткердіңіз, өзіңіздің еңбек демалысыңыз, қай жерге бардыңыз? Мына біздің Алматының төңірегіндегі демалыс орындарына бардық. Давай мына жерге мешать етіп суретке түсейін деп. Яғни Марат Оралғазин биыл жазда демалған жоқ. Ақшасы жеткен жоқ, инстаграмда реклама жасамай жарнамасыз. Просто шығармаймын да. Мен инстаграмсыз жарнамасыз барам да просто. Өзім ақшам көп дейсіз. Міне. Ондай міне мұқтаждық жоқ та. Ойнап айтсаңыз да ойыңызды айттыңыз, Марат Мырза. Сіз ел жағалап жүрсеңіз, әріптесіңіз Айгүл Иманбаева Катон Қарағайда ем-дом алып, Түркия елінен бірақ шығыпты. Турциядан кеше түнде келдім. Кеше 20-сы түнде келдім. Кеше 21-і күні бойы үйде жұмысшы қыздарым үйдің барлығын жаңа тазалап, освежать етіп, катать етіп дейміз ғой, сөйтіп жұмысын жасады, әттеп. Соңындағы әр қыр сырына дейін әшейін бұтыма жұмыс шалбарды киіп алып, басым орамалды тағып алып, барлығын өзім жасадым. Қыздар бар көмекшілерім, бәрібір өзім жасағандай болмайды. Демалыстан келе салып жөндеу жұмыстарына кіріскеніңізге қарағанда жақсы тынққансыз ау. Актриса көпшіліктен осылайша ерекшеленіп қалды. Әдетте қаражат не жөндеу жұмыстарына, не демалысқа ғана жұмсаушы еді елде. Летом где отдыхали? Летом отдыхал в Дубай, да. В Дубай. Через Инстаграм или сами? В смысле через Инстаграм? У нас есть, например, Айхан Тулеперген, который чисто признался, что отдыхает бесплатно за счет рекламы в Инстаграме. А вы? Я... Нет. В Дубай, в том отеле, где я отдыхал, они за бесплатно никого не пустили бы.
Я көре-көре көсем, сөйлей-сөйлей шешем боласын деген осы болар. Демалған әрине жақсы, бірақ еңбекпен жеген нан одан да тәтті ағайын. Сондықтан да, көзді қыздырмай, бірден енді жұмыс бабына қарай оралатын болсақ. Өткен аптада көрсеткен қызықты тақырыптарымыз енді бұл жолы өзге қырынан танылып жатыр. Экранға жақынырақ отырыңыз, қызықтың көке салда. Айтқанымыз айдай келіп, Айқын Төлепберген мен Жұлдыз Өмірғали жұп екендерін мойындады. Оның өзінде мәжбүр болған сыңайлы. Ұлдары Санжардың бір жасқа толғанын Алматыдағы ең ірі мейрамханалардың бірінде дүркіретіп өткізген еді. Сонда келген қонақтар әлеуметтік желіге жарыса сала бастады. Нәтижесінде Талайжанның сүйікті әншісі болған Айқынның басы дауға қалып отыр. Балаларыңды ойламайсың деген сияқты. Ал өз кезегінде әнші болса, өнермен өмірін шатастырмаса екен дейді. Аралас шекпе-шек өнердің майталманы Қуат Хамитов талай нәзік жанлардың жүрегін жаулап жүр десем артық айтқаным болмас. Әсіресе соңғы уақытта тым қатты назарға ілініп кетті. Өзіңізде той қашан болады? Енді бұл қайда бармасам да осы сұрақты қойып жатады ғой. Қашан үйленесің, жасың 30-ға келіп қалды деп. 30-ға келді, келіп қалды емес, иә? Келіп қалды. Келді ғой. Жоқ, әлі келген жоқ. Қашансың туған күніңіз? 23-ші. Қуат Мырза, қазақ атамыздың сөзін естен шығармағаныңыз жөн. 30-да орда бұзбаған жігіт 40-да қамал алмайды. Бұйырса енді той алдыға қойған мақсаттарым бар енді. Бір спорттан үлкен-үлкен сол мақсаттарым жетіп, осы спортты қойғаннан кейін шаңырақ көтерсем деген енді алдыға қойған жоспарым бар. Енді бір құдай біледі, ертең бір сұлу әдемі қазақтың қызын кездесіп қалып, мүмкін бір-екі айдан кейін үйленіп кетуім де мүмкін. Жарай чемпион, барлығы уақыт еншісінде, тек қуанышты күніңізде. Әңгіме болсын, ұжымын шақырды ұмытпағайсыз. Дегенмен сіздей жігіттің үйлену тойын көрерменге көрсетуімізге тиістіміз. Девушка, почему вы такая грустная? Просто нет настроения. А дайте мне полчаса, я вам подниму настроение. Что? Так, я не понял, кто это? Он мой знакомый, я тебя час ждала. И чё? Я тебя 5 минут уже ищу. Давай быстрее садись в машину. Домой, а ты же бесишь. So open your eyes. Белгілі актер Вайнер Серғазы Тоқтарбек өз достарымен бірге камерадан қашып жүр. Жақсы сөйлеймін мен қазақша. Неге қашып бара жатсыздар, неге интервью беруге болмайды? Не үшін? У нас договор. Келісім шартын тілге тиек еткен ол мүлдем ұстатпады. Мен өз топтарыңызға алыңыздаршы, мен де вайнер болғым келеді. Я, өтініш. Тіпті қулығыма да көндіре алмадым. Тек бұл не қылған келісім шарт және кіммен десеңші? Әлеуметтік желілерде видеолар есіп жүр емес пе? Камерада неге қашат түсіне алмадым? Мен де сіз сияқты істей аламын, Боря бола аламын. Да? Я верю, я вижу, я же далеко вижу актрису. Әрбір тойда әні жиі қойылатын Еркес Махан білім күні ақтөбелік ұстаздарды гүлсіз қалдырды. Бірінші қыркүйек оқушыларды құттықтай келген ол балақайлардың ыстық ықыласына бөленген. Ерке ханының өзі бұндай қошеметті күтпесе керек. Құшағы гүлге толған видеосын әлеуметтік парақшасына мақтанып жүктеп қойыпты. Көпшілік мұғалімдерді гүлсіз қалдырған әншінің бұл қылығын қызу талқыға салған. Қатырады осы әнші. Ұстаздар ренжіген болар. Оқушылар алдында махаббат туралы ән айтып жатқаны несі сияқты сан алуан пікірлер жазыпты. Жаныма көз жеткен, ораласын қашан, мен аңсаған көктем, көктем.
осы бейнекриптен кейін жұлызды көрермен мүлдем ұмытқан еді. Былтыр отағасы анасымен ақылдаса отырып, 10 жылдан кейін сүйіктісін халық алдына алып шықты. Содан бері жұлдыздың жұлдызы жанып келеттеп айтуға болады. Актрисалығы болай тұрсын, жолдасы Қайрат Нұртаспен елдің түкпір-түкпірінде гастрольдік тур жасап қайтқаны әлі елесінде. Енді жүргізушіке қарап бет бұрыпты. Бұл жетістігін жолдасынан бұрын енесі Гүлзира Айдарбекова мақтан тұтып отыр. Қазақтың бір келіні жұлдыздай-ақ болып алсын деп сынғалғандарды орнына қойды. Айтпақшы, жұлдызды жұптың қыздары алауда өнер жолындағы алғашқы қадамын жасап үлгерді. Приготовились! Начали! Естімеген елде көп деген осы болар. Қызық екен вайнер болу үшін де құжат, контракт қажет дегенді алғаш естуім. Шыны керек. Жарайды, ол бұлай тұра тұрсын, өйткені келесі тақырып бұдан да қызықты болатынна мен кепілдік бере аламын. Неге десеңіздер, Иглстардың назарына. Я, достар, шалыс естімедіңіздер. Дәл қазір 91-91 тобы туралысында қысқа да нұсқа жарнамадан кейін. Ауыспаңыздар, уәде етемін. Жексенбілік демалыстарыңыз ойлағандай, жоспарлағандай өтсін деп отырып, эфирімізді ары қарай жалғастырамыз. Назарларыңызда әңгіме болсын бағдарламасын. Және бірер минуттар бұрын ғана мен 91 тобы туралы айтып берем деп уәде еткен едім. Және сол уәдемді дәл қазір орындасам деп отырым. Назарларыңыз бейнен материалда болсын. Көрімендер, мен бүгін алғаш рет Иглстардың қатарынамын. Неге десеңіздер, өйткені мен мына жерде тұрып, қолым 91-ға жете алмай тұр. Кішкентай балақайлар, қыздар секілді мен де осы жерден айқайлауға мәжбүрмін. Әттең жанына бара алмаймын. Өкінішке орай өзім күткенде сұхбаттаса алмадым. Сондықтан сауалды 3 метр алыс тұрып қоюыма тура келді. Ал жеке өмірлеріңізде қандай жаңалық? Сосын контракт бойынша бұл жігіттер қашан отау құра алады деген сияқты? Немесе 7 жыл сіздің арнайы уақытыңыз бар? 10 жыл, 15 жыл? Жеке өмірге дескетпейміз. Негізі жеке өмір жеке. Сондықтан да бұл біздің құқық, өзіміз нені ашқымыз келеді, нені айтқымыз келеді. Дегенмен де, иә, біз көп талай айттық. Қазіргі таңда бүкіл акцент жаңағы балалардың өнерлерінде, жұмыстарында. Мен қайталайын, олардың ісі өздерінен үлкен маңызды. Әзірге әмірі жүріп тұрған топтың әмірі мықты продюсері бүгін қатты ашулы сыңайлы. Жеке бастарына бас сұқпауды өтінді. Әзірге басты назар шығармашылықтарында екен. Махаббатқа орында, уақытта жоқ дейді. Ал енді не болды, солайына қабылдау керек. Бұл тақырып жабылды. Мен де кетер емеспін. Сол баяғы Алматы арнасының тұрақты көрермендерде уәде еткенім жаныма батып барады. Қайтсем де бір қызық ақпарат болсын деп. Бала, менің өзім жеке интервью алған кезде есімде, анам айтқан шашыңды боямайсың деп айтқан. Анамды қалай көндірдің? Ол кезде боямай қойшы деп айтты. Зеланды бір уақыт бересің мүмкін дедім. Сол кезде 2 жыл деген, енді 2 жылға шыдай алмадым, сосын да айтты. Бір күні клипке түсіп сатын да, сосын сол клиптен көрген кезде енді. Жақсы деді. Тәуелсіздікті дәріптейміз деген топ осылайша іште тілшілерге пресс-конференция жасап жатқанда сыртта иглстықтар толып қалыпты. Иглс дейміз. Иглс ба? Иә. О, керемет. Ол қайдан шықты, қалай шықты? 91 тобы Қазақстанның тәуелсіздік алғанына байланысты аты қойылды, иә? Біз оған байланысты қырандар, яғни туда қыран берілген, соған байланысты бізді иглс, яғни қырандар дейді. Жаман емес, 3 жасқа толған топтың аудиториясы ел ағаларынан да асып түскен сыңайлы. Кімнің жүрегі соғып жатыр, жігіттер? Сәлем, неге кейбір иглс сіздердің инстадағы басты парақшаның қара тізімінде? Сырт келбеті жүз құбылған жігіттер оларды кім жұлды жасап жатқан жақсы білет. Сондықтан фан кездесулерінде ұмытпайды. Кештің соңында әдеттегідей үлкен концертпен ұласты. Ал
Құрметті көрермен, өздеріңіз көріп отырғандай, бүгінгі біздің шығармашылық топтың жинаған ақпараты осындай болды. Мен де біздің жұлдыздардан қалыс қалмай, бүгінгі шығарымға арнайы осындай әркімнің асында кездесе бермейтін жүк көлігін алдым. Келесі апта тура осы арнада, тура осы әңгіме болсын бағдарламасында жүздескенше. Әлі сіздерге деген айтар тақырыбым өте көп. Күтіңіздер, келем міндетті түрде.